Бүгінгі видеода тура осындай өріктен қайнатылмай жасайтын вареньені көрсетем. Оны осындай баклажкалерге сақтауға болады. Давайте кеттік. Бүгін біз сіздермен бірге өріктен джем жасайтын боламыз. Прям осындай күшті өрік түсті, бірақ соңғы өріктер екен. Оның құрамына өрік, лимон, апельсин және құмшекер қажет. Оны сосын біз қайнатпаймыз. Мынау малина сияқты баклажкалерге құйып морозилькке сақтауға болады. Алдымен өріктерді жақсылап жуып аламыз, осылай тазаларын қалдырамыз, керек еместерін алып тастаймыз. Содан кейін тәшегінен ажыратып осылай жасап аламыз. Маған қыздарым көмектесті. Басында бәріміз осылай бірге жасадық, қызықты болды, арасында ойнадық. Соңғы жағында уже қыздардың желаниясы кете бастады. Ең соңында Көркемім ғана көмектесіп қалды. Соңына дейін, соңғы штугына дейін көмектескен Көркем қызыма рахмет. Өріктердің барлығын тазалап жуып алғаннан кейін, одан кейін лимонды да, апельсинді да сырттарын жақсылап жуып аламыз. Енді осылай қатыру үшін бірінші мясорубкадан өткізіп алуымыз қажет. Полностью. Мен 8 килограмм өрік алған болатынмын. Ішіндегі тәшектерін алып тастаған екен, бірақ есептеп көрген жоқпын. Осыған 1 кило апельсин, 1 кило лимон алдым. 5-5 штуктан болды. 5-5 штуктан болғаннан кейін осының барлығын осында қосамын деп шештім. Сыртын теркадан былай теркалап өткізіп алып, содан кейін барып ішкі жағын шегуге болады, немесе екі шетін кесіп тастап полностью шегуге болады. Қазір мен өзім жасаған рецептімді видеода көрсететін боламын. Шегу жұмыстарын бастайық. Алдыменен өріктің жартысын осылай бірінші шегіп алдым. Біртіндеп полностью жартысын шегіп алғаннан кейін барып, ортасында лимон мен апельсинді жібердім. Сосын соңғы жағында қайтадан өрікті шектім, солай бір-біріне араласты. Мен лимон мен апельсинді осылай жасадым. Бірінші бас жағын кесіп тастадым. Одан кейін екінші жақ бетін тоже осылай кесіп алып тастадым. Сосын тура ортасынан бөліп, тағы да майда-майда бөліктерге бөліп алдым осылайынан. Сосын ортасынан шыққан дәнектерін, тәшектерін дейміз ба, соның барлығын біртіндеп алып тастап отырдым. Мандарин жасаған кезде өте күшті сезім болды. Бірақ лимонды жасаған кезде прям кислый болады екен. Но все-таки осылай полностью жасап алдым. Содан кейін барып мясорубкадан өткіземіз. Мандарин мен апельсин тәшектерін алып тастағаннан кейін міне осындай болып кесілді. Енді оны мясорубкадан шегу оңай. Міне сразу өзгерісі көрініп тұр, я осы ортасында осылай шегіп бастап кеттім. Содан кейін уже полностью шегіп болғаннан кейін енді құмшекер саламыз. Құмшекерді осылай 200 граммдық стаканмен есептеп отырып салдым. Татымына қарай бірінші 3 кило салып алдым, сосын араластырып көріп, нормально болғаннан кейін тағы 1-2 осындай стакан қосып жібердім, чтобы тәттілігі күшті болсын деп. Полностью құмшекерді салып алғаннан кейін енді жақсылап араластырамыз. Құмшекері негізі жақсы ерігенге дейін араластырсақ жақсы, себебі араластыру барысында құмшекері түйір-түйір болып қалады екен. Сол себепті полный ерігенге дейін жақсылап араластырамыз. Осылай. Немесе құмшекерді аздан салып, сосын біртіндеп араластырсаңыздар да болады. Мен бірінші осылай бәрін салып алдым. Сосын кейін барып, асықпай полностью араластырып шықтым. Міне толық араласқан кезде осындай болады. Өріктің түсі ол өріктің светіне қарай біресе ашық, немесе осындай қанық болуы да мүмкін. Бірақ түс күшті шықты, маған ұнады. Осындай болды. Баклажкалердің ішін жақсылап жуып, енді баклажкасының ішіне құйып, енді морозилькке сақтап қоямыз. Сосын осылай воронкамен полный спокойно оңай құя саласыздар. Үйден тапқан баклажкалермен полностью құйып тастадым осы вареньені. Міне қыздар полностью дайындап біттім. Барлығын баклажкалерге құйдым. Мынау соңғысы өзіңізге холодильникке жеуге қалдырдым. Вот мынандай прям вкусный дәмі барлығы. Хотя осылай 1 литрлікке жасап бірінші көріңіздер, потом ұнап жатса, осылай жасасаңыздар болады. Бүгінгі жасаған жұмыстарымды бағалап кетіңіздер. Егер видео пайдалы болса, парақшама тіркеліп алыңыздар.